Сіз ба? Дайынмын апай. Бастаңыз. Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер? Мен Алматы қаласы Әуезов ауданындағы номер 86 мектеп гимназиясының көркем еңбек пәні мұғалімі Сабенова Разия Қыржаубекова. Менің негізі авторлық бағдарламам кесте ырғақты сәндік қолданбалы өнердің бір түрі кесте тігу. Авторлық бағдарлама жазбас бұрын мен неге сүйендім? Алматы қаласының білім басқармасындағы қалалық білім берудегі жаңа технологиялардың ғылыми әдістемелік орталығының сараптамалық кеңесі туралы ережеге сай жасалынған бағдарлама. Бағдарламаның негізгі мақсаты сәндік қолданбалы өнер туралы түсінік пен білім шыңдау, шындыққа шығармашылықпен қарайтын тұлғаны дамыту. Біз бағдарлама менің 5-ші сынып оқушыларына жас ерекшелігіне сай жасалынған тұрақтылау мазмұны бөлімі 5-ші сынып аптасына 1 сағат 34 сағатты құрайды жыл бойында. Бағдарлама 4 бөлімнен тұрады. Бірінші бөлімі сәндік қолданбалы өнердің бір түрі кесе тігу. Екінші бөлімі жолдары. Үшінші бөлімі өсімдік жапырағын салып тігу үшін тығыз кеселеу тәсілдеріне тәжірибе. Балалы тәжірибе жүргізеді. 4-ші бөлімде өрнектеп кестелейді. Сабақ барысында, осы жыл бойында бағдарлама кезінде сабақ барысында үнемі жүргізіледі, техника қауіпсіздік ережесі айтылады сабақ басталған кезде. Сосын инемен жұмыс, қайшымен жұмысты балалар үнемі қайталап біліп еске салып отырамыз. Енді бағдарламаның шығу тарихына тоқталып өтетін болсақ, кесте сәндік қолданбалының бір түрі, жалпы бұл парыздық дәуірден келе жатқан, біздің заманымыздан бұрынғы 5-ші ғасырдан бері бұл қалай? Бұл кесте тігу матаға, теріге, киізге, тағы басқа да материалдардың бетіне әртүрлі боялған жіптермен өрнектеп салу арқылы, әже немересіне, анасы қызына үйрету арқылы келе жатқан өнер. Инемен, кестемен, қазіргі техникада машинасымен тігіледі. Кейде кесте моншақ, інжу маржан арқылы асыл тастармен де кестелер тігіледі. Мен осыны балаларға қызықтыру мақсатында стоп-кадр әдісін пайдаланамын. Бұл жерде біз кестенің шығу тарихына, тамбурлық кестенің шығу тарихына кішкене тоқталып өтемін, балалар түсінікті болу үшін. Солар Тамбурлық кесте мен ілмектің Қазақстан аумағында Андронов дәуірінен бері қолданыста келе жатқан белгілі. Осы тұста айта кететін бір. Міне, балалар осы қай кезеңде барғаны, тамбурлық кесте қалай дамыған, балалар осы тыңдай отырып сұраққа жауап береді. Енді мен жыл бойында кестенің түр-түрін сабақта өтеміз, тақырып бойынша, 4 тарау бойынша, ол бізде тарау кезеңдерде кездесіп отырады. Соның жылдың соңында, мысалы, сәйкестендіру, мысалы, терме тігісі, санап кестелеу, біз кесте, қиғаш тігіс, айқас тігіс, артық тігіс, қима тігіс, бала өзі күнде тіккеннен кейін, оны бала жаттайды, көру арқылы, қолмен жасау арқылы, тігу арқылы дегендей, соңында бала сәйкестендіреді. Мына тігіс, қиғаш тігісі, айқас тігісі деген сияқты. Қазіргі заманның дамуына байланысты қыздарға қызықтыру мақсатында мен именно аты-анам Айжан, құрметті ұстаздар, мен көрініп тұрмын сіздерге. Мысалы, мен өзім атым Разия, мысалы, Диана деген сияқты, осы өздерінің аттарын таңдайды да, балалар өрнекті сурет салып, сол тігістерді пайдалана отырып тігеді. Енді бұл 4 тараудағы кестенің несі жыл бойында жүргендіктен, жылдың соңында Padlet тақтасы арқылы мен балалардың қай кестеде қандай әсер алғандығы, қалай оған тігілу барысында оңай болды ма, қызықты болды ма, бала өз ойын осы Padlet тақтасы арқылы ойын жеткізеді. Құрметті әріптестер, авторлық бағдарлама мен қала бойынша 145-ші мектепте, 200-ші мектепте, тағы да бірнеше мектептерде өтіліп жатыр. Жалпы кесте тігуде менің бағдарламамдағы күтілетін нәтиже кесте тігу дағдыларын меңгереді, шығармашылық қабілеті дамытады, өзіндік жұмыс жасау тәжірибе алады, бала өзіндік жұмыс жасай алады, инені сабақтау, тігу бәр этаптан өтеді, бала уже тіге алады. Жұмыс соңында нәтиже көреді, бала өзін не жасай алатыны, бала сенімділік артады балаға. Кесте ырғақ бағдарламасын
кесте ырғақты бағдарламасы қатысушыларға дағдылар мен білімдер алып, шығармашылық тұрғыда дамуға мүмкіндік береді. Рахмет, құрметті әріптестер. Рахмет, Разия ханым. Қазір бізге Ботагөз ханым 133 мектеп дайындаңыз. Қазір мен сіздің презентацияңызды қоямын. Нақты көріп тұр ма? Жоқ, көрмей тұр, апай. Көрінді. Көрінді. Енді бастай беріңіз. Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер. Менің атым Сүлейменханова Ботагөз Жұмабайқызы, 133 мектеп гимназиясының көркем еңбек пән мұғалімімін. Авторлық бағдарламам тақырыбы тұрмыстық қалдықтардың жаңа бейнесі. 5-6 сынып оқушыларына арналған гимназиялық компоненттердің арнайы курстары. Бағдарламаның мақсаты тұрмыстық қалдықтар мәселесін талдау, тұрмыстық қалдықтарды қоршаған ортаға теріс әсерін анықтау, қалдықтарды азайту жолдарын ұсыну, қалдықтарға екінші өмір беру, бұйымдар жасау. Бағдарламаның міндеттері: қалдықтардың жіктелуімен танысу, қалдықтардың қоршаған ортаға әсерін анықтау, тұрмыстық қалдықтардың бұйымдар жасау. Енді біз тұрмыстық қалдықтарды классификацияға бөлдік бірнеше.